Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, бұл күн тәртібіндегі көкейкесті мәселелер мен түйткілді тақырыптарды талқылайтын жедел желі хабары. Біз бүгінгі эфирде төтенше жағдай кезеңіндегі аймақтағы ахуал мен су тасқыны салдарын жоюға бағытталған іс-шаралар туралы сұхбат құрамыз. Студия спикері, облыс әкімінің орынбасары, төтенше жағдайға тап болған тұрғындардың материалдық шығындарын есептеу және өтеу жұмыстарын үйлестіру жөніндегі комиссияның төрағасы Тілепберген Каюпов. Тілепберген Ерсайұлы, бірден сұхбатқа көшейік. Жалпы өзіңіз төрағалық ететін комиссия қашан құрылды, қалай құрылды, негізгі мақсат міндеттеріне құрамына тоқталсаңыз. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Ең алдымен түсінікті болу үшін өзіңізге мәлім, баршаңызға облысымыз екі кезеңнен тұратын көктемгі су тасқына орын алған, ұшыраған білесіздер. Сондықтан да бірінші кезекте біздерде алты ауданда және Орал қаласында қар суының тасқыны орын алса, екінші кезеңін күні бүгінде төрт аудан және Орал қаласына бұл Шайық өзенінің шектен тыс көтерілуіне байланысты төнген су тасқыны қатері болды. Күні бүгінге ең басты қуантатын жағдай бұл күні бүгінге дейін адам шығының болмауы және сонымен қатар үкіметтің қолдауымен өңірлердегі тұрғындардың, еріктілердің, барлығымыздың жұмылдырған еңбегіміздің арқасында бұл Орал қаласына күні бүгінге дейін тасқын судың кірмеуін бұл өзің үлкен жеңістігіміз және жетістігіміз деп айтуға болады. Сондықтан да барлық еңбектеніп жүрген осы барлық барша адамдарға, құрылыс компанияларының қолдау білдірген компанияларға біз үлкен рахметімізді айтамыз. Енді қалған қазір Орал қаласы мен Теректі ауданының деңгейінің шамасы аман есен өтсе, одан кейін Ақжайық ауданы, ары қарай енді Атырау облысының шекарасымен сонымен Атырау облысында да біз сабырлық, сәттілік тілейміз. Сонымен жаңағы қазір Январцев кедро бекетінде, Орал қаласы судағы кедро бекетінде екі күннен бері төмен көрсеткіш байқалып отыр ғой. Енді өкінішке орай бұл өзінің тарихи арнасымен жүретін, су жүретін жерлерде орналасқан біздің саяжайларымызда су тасқынына ұшырап, су басу орын алды. Тілепберген Ерсайұлы, оған соңыра тоқталамыз. Алдымен комиссия жұмысына тоқтала кетсеңіз, құрамына. Иә. Енді жаңа орын алған шығындарды, екі кезеңнен тұрған орын алған шығындарды қарау, оларды бойынша өтемақы төлеу, ол бойынша тиісті шаралар жүргізу үшін облыс, Орал қаласы және аудандарда осы төтенше жағдайдың шығынын есептеу бойынша комиссиялар құрылды. 1 сәуірден бастап су тасқынының көлемінің ауқымы ұлғаюына байланысты облыстық комиссия құрылды. Біздің комиссияның басты міндеті бұл жаңа Орал қаласы және аудандарда орналасқан комиссияның жұмыстарын үйлестіру. Яғни олармен қазіргі берілген тапсырманың шегінде бірде бір адам ескерусіз қалмау керек, бірде бір адамның берген өтініші тиісті дәрежеде қаралуын қамтамасыз жасау керекпіз. Соған байланысты комиссияның құрамына біз қоғамдық кеңестің өкілдерін, белсенділерімізді, облыстық депутаттардың құрамынан және осы салаға қатысты мекеме басшыларын кіргіздік. Яғни біз кез келген комиссиямыздың жаңа ашықтығын көрсеткіміз келеді және оны кез келген уақытта біз хабардар жасап отырамыз. Енді су тасқыны басталғалы қанша тұрғын үйге зиян келтірілді, техникалық сараптамалардың қазіргі нәтижелеріне тоқталсаңыз? Күні төтенше жағдайдың туындауының салдарынан 1292 үйге су кіру орын алды. Су кіргеннен кейін міндетті түрде заңнамаға сәйкес оған ең бірінші техникалық тексеріс жүргізу керек. Яғни күні бүгінде біздер 1150 үй бойынша, тұрғын үй бойынша техникалық тексеріс жүргізілді. Яғни бұл судың деңгейі басылып, сол жерге комиссияның және техникалық тексеріс жасайтын арнайы лицензиясы бар мамандардың мүмкіндігі болған жағдайда орын алды. Енді қазіргі кезде қай жерге су тұр, мүмкіндігі жоқ, ол жерде біз техникалық тексеріс жүргізе алмайтынымызды баса айтамыз. Сондықтан да бұл жерде ол уақыттың еншісінде. Енді осы күні бүгінгі жүргізілген техникалық тексерістің қорытындысымен облысымыз бойынша 397, яғни 400-ге тарта тұрғын үй ары қарай тұруға жарамсыз болып танылды. Бұл Қаратөбе ауданы, Сырым ауданы, Теректі ауданының жаңа Бәйтерек және Бөрлі аудандары бойынша орын алып отыр. Енді бұл баспаналардың орнына жаңа баспаналар бой көтереді дейсіз ғой. Дегенмен оның орналасуында алдын ала мамандар анықтады. Солай ғой? Иә, арнайы лицензиясы бар мамандар өздерінің қорытындыларын берді. Қайтадан сол жерге жаңадан үй салу керек пе, керек емес пе, оның барлығында
күнібірін зерттелді ғой. Әрине, және жылма-жыл бұндай қауіп-қатерді болдырмау үшін ең бірінші кезекте біз тұрғындарымыздың, жерлестеріміз адам шығын әкелмейтіндей жағдай туғызу. Сондықтан да мемлекеттің қатты ұстанымы бұл су кететін жерге, төменгі жерде орналасқан үйлерде қайта ол жерге үй салынбайды. Үйдің барлығы жоғары орналасқан қауіпсіз жерге салу. Бұл бірінші талап. Екінші талап жаңағы сол ауылдарға келетін жаз көктемгі қар суларынан қорғану бойынша бұл дамбаларды күшейту. Ол жөнінде де тиісті тапсырма бар. Сонымен қатар жаңа тиісті мамандар қазір зерттеу жұмыстарын жүргізіп, су келіп қалған суды ауылдан айналып кету бойынша шаралар жүргізіп жатыр. Ол екеуі бірге қатар жүргізілетін нәрсе. Тұрғын үй құрылыстарын жүргізуге жергілікті компаниялар тартылады солай ғой? Иә, бұл жерде осы жағдай орын алғаннан кейін, үйдің жарамсыздығы болып үй салу мәселесі көтерілгеннен кейін біз шұғыл түрде барлық жергілікті ірі компанияларды осы құрылыс саласында жүрген компаниялармен шақырып сөйлесіліп, бірде бір бірде бір компания өзінің жаңағы салмайым, не болмаса көмекте салмайым деген білдірген жоқ. Сөзіңіз аузыңызда жалпы жергілікті компаниялар ол баспана салу былай тұрсын, жалпы тасқынға қарсы күрес жұмыстарына да белсене араласты. Әрине, әрине. Барлық техникаларын, қызметкерлерін, өзінің инертті материалдарын жинап қойған, оның барлығын жедел түрде жеткізіп, тиісті мына қорғау жұмыстарына салған атап өткеніміз дұрыс болады. Күні бүгінге салынатын ауылдар бойынша бұл Қаратөбенің Қоржын ауылына Жымпиты ауылы, Өленті ауылы, Болдырты ауылы және Теректінің Подсепный мен Аңқаты ауылдарына құрылыс жұмыстарын жүргізуге толық мүмкіндіктер бар. Сондықтан да қазір ол жерде геология тапа түсірілімдер жүргізіліп, құрылыс компаниялары мобилизация жасауға дайын және құрылыс жұмыстарын тез арада бастап, біз жазғы мезгілде мына оқу жылы басталғанға дейін алдымызға меже қойып отырмыз, барлық тұрғындарды жаңа үйлерге кіргізіп жұмыстарын жүргізу болып табылады. Енді зардап шеккен аудандарда тұрғын үйлер салу үшін алпауыт компанияларда қаржы бөліп жатыр, солай ғой? Әрине, ол енді мемлекеттің есебі, өзінің есебі бойынша да жүргізетін жұмыстар бар. Бұл барлық инженерлік жұмыстар, жолдарды қалпына келтіру, әлеуметтік нысандарды қалпына келтіру бойынша. Ал тұрғын үйлердің барлығы бұл ірі жер қойнауын пайдаланушылар, соның ішінде Қазақстан халқына қоғамдық қоры бірден өзінің ниетін білдірді. Жер қойнауын пайдаланушылар бойынша КПО BV компаниясы, Жайық мұнай компаниясы, Орал Ойл энд Газ компаниясы және жергілікті конденсат компаниялары бірден өздерінің ниетін білдірсе, күні бүгінде мемлекетіміз бойынша, еліміз бойынша ірі кәсіпкерлік саладағы ірі банктер бойынша, ол біздерге банк Центр Кредит, Астана Моторс және Алагиум Электрик компаниялары өздерінің қаржылай қолдауын білдіріп, қорға аударып, осы шығындарды өтеу бойынша өздерінің қолдауларын білдіріп жатыр. Тілепберген Ерсайлы, Қазақстан халқына қоғамдық қорынан қаржылық қолдау туралы айтып қалдыңыз ғой. Сырым ауданының тұрғындарына көмек көрсетіледі. Дәл қазір мүмкіндік болса, біз алдын ала аталған ауданның әкімімен тілдескен едік. Қай ауылға қанша үй салынатыны жөнінде Жұмагелді Батырниязовтың сұхбатын тыңдайық. 114 үй осы аудан бойынша салу қазір жоспарлануда. Оның ішінде 49 үй Жымпитыға, 38 үй Өленті, 25 үй Болдыртыға және бір-бір үйден Жетікөл мен Көздіқара елді мекеніне. Бүгінгі күні құрылыс салушы жаңағы мердігер компаниялармен келісім сөздер жүргізуде. Қазір саны анықталып, қандай компания анықталу барысында. Осы құрылыс жұмыстарын бұйыртса осы мамыр айының ондарынан бастау жоспарлануда. Ірі алпауыт компаниялар, кәсіпорындар өз алдына жалпы ел тағдырына, өңірдің келешегіне бейжай қарамайтын қарапайым азаматтар да жылу жинап өздерінің жан жақты үлесін қосты. Мысалы, өңірдегі түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары да барынша араласты ғой ортақ іске. Әрине, әрине, барлық ниет білдіріп өздерін тілектес болған жандардың барлығы ол біздің облысымызда құрылған, бұрыннан жұмыс жасап қатын құрылған Ақжайық қорына аударылып, күні бүгінде ол жерде 160 миллиондай қаражат бар. Бірінші кезекте бір реттік шығын болды. Бұл жаңа Қоржын ауылындағы зардап шеккен тұрғындардың балаларын демалыс орнына жөнелту бойынша қордың есебінен барып келуге жол ақысы
сол қордың есебіне өлді. Қалғаның барлық есебі қордың су жерде қаражаттар жасақталып жатыр. Ол қажет болған жағдайда осындай шығыл шығындарға арналған көмек қолдау көрсететін болады. Бұдан бөлек облыстық мәслихат депутаттарының бастамасымен ыстық жүрек жеке қайырымдылық қоры құрылғанын білеміз. Дәл қазір осы қордың құрылуына себепкер болған облыстық мәслихаттың депутаты жеке кәсіпкер Тұрарбек Тілемісовпен байланысып көреміз. Мүмкіндік болса, Skype жүйесі арқылы желіде ақау болмаса, Ақжайық ауданы аумағында жайық жағасында жүрген көрінеді. Енді жалпы халық қалаулылары қазірдің өзінде жайық өзенінің ағының ағысын байқап, төменгі жаққа қарай қай деңгеймен барып жатқанын көріп, сол оқиға орнында куә болып, бір айтқанда жалпы әлі де су деңгейі түскенмен босаң суға болмайды ғой. Сондықтан облыстық жедел штабтың төрағасы Қалияр Айтмұхамбетов те эфирде болған кезінде қауіп толық сейілгенше күресеміз деген еді. Соны енді депутаттық корпусты қолдап отыр. Енді эфир барысында біз байланысуға тырысамыз. Ассалаумағалейкум. Тұрарбек Тілемісұлы, жайық жағасында жүрген сияқтысыз. Қазір Чапаев ауылында жүрген сияқтысыз. Солай ма? Иә, иә, дұрыс. Ақжайық ауылында. Чапаев селосында. Жағдай қалай? Қасымға қарсы қамданыс қалай? Үші күннен бері дайындап, бірақ өзенді көріп отырсыздар. Бірақ не тұр? 4-5 метрге көтеріп қой жағалауды. Мына өзінің алдындағы берегі көпірден дейді ғой. Бетонмен құйып қойған анау жағасы уже мынау жайық қой келіп жатыр. Отбасына мына жігіттер еңбектерімен осы көтеріп жатыр. Мына жерде қазір әлі жұмыстар жүріп жатыр енді мына. Мына ана жақты көріп отырсыздар қандай биік көтеріл. Мына өзінің арнасына шықты өзі жайық дейді. Мына өзінің жайықтың бойы ғой. Я Тұрарбек Тілемісұлы, босаңсуға әлі ерте, қауіп толық сейілгенше күрескен дұрыс қой. Жалпы облыстық мәслихат депутаттары облыс орталығында да қыруар жұмыс атқардыңыздар енді. Әрине, жарнаманы жақсы көрмейтіндеріңізді білеміз. Дегенмен, ортағыс қой, тарқатып айтсаңыз. Енді қазір біздің жігіттер, манағы, біздің айтып өткен, біздің жігіттер бәр жерінде де жүріп жатыр. Өзіміз істейді мына 24 марттан бері жүріп, басынан осы жігіттен бастап, бүгін осы бір ай болды, біз басында жүрміз. Енді бірақ мен сержант Идиат деген біздің депутаттарымыз Серікті ауданында жүр, Анора Гайырш деген Бөрлі ауданында жүр. Мына енді байтеректе біздің Аганес деген Бұрчан үш деген біздің депутатымыз байтерек ауданында жүр. Облыстық депутаттарына айтып жатқаным ғой. Енді біздер Мұратбек Қайырсапаұлына, Ержан Қасанов, мен біздер осы Оралда болдық. Енді бүкіл подсъемная бәріне қатыстық. Сосын бұтқы болғасы Орал бітіп, енді Орал Алла деп алып қалған сияқтымыз. Енді мына Ақжайық жаққа кеттік енді бірге. Осы енді ол да бәрі осы жасап Оралда да біршама көмектестік. Өзімізде инертный материалдарымыз бар айтып жатырмын. Өзімнің мекеме жинап қойған 30 мыңдай соны ПГС манағы 20 мың үстіне куб манағы топырақ соны бәрін бердік енді қолдан манағы техникалар ауыр техникалар істеді мына жүпиде да плодовочнойда бүкіл мына ауылдан алып қалған сосын батыс өпнейда мына эскалаторлар бульдозерлар бәрін бердік енді оған санасып жатқан ешкім жоқ елдің басына түсіп жатқанда бәріміз осындайда табылмағанда қайда табыламыз деп оны ешкім ақшасын сұрап жатқан жоқ сол мана құрылымдар иә Тұрарбек Тілемісұлы жергілікті кәсіпорындардың компаниялардың белсенділігі ауызбірлігі анық байқалды енді қаржылай қолдау көрсету мақсатында титтей болса да зардап шеккен тұрғындарды қолдайық деген ниетпен жеке қайырымдылық қорын аштыңыздар солай ғой ол өзімнің ашқан қорлығым мына ыстық жүрек деген соның ішіне мына 50 миллион ақшам салдым қазір оған енді 70 миллиондай ақша жинадық бұл енді мына бағанағы айтып отырған Ақжайық қордан да бөлек емес бәрі бірге ғой просто мына жылдамдық үшін жылдам халыққа көмектесейік деген ғой енді оны зарлап шеккендер мына үйлері жоқ баспана жоқ кісілерге мына бір екі айға болса да көп семьялы көп балалы тұрғындарымызға көмектесейік деген оймен ашылған зат енді қазір мына списоктарым қазір әзірлеп жатыр акимат соны бергесін сол список бойынша көмектесеміз ба деп енді қазір ақша жинауда жүріп жатыр пока список әзірленгенше қазір өзіне біз 70 миллиондай ақша жинадық соның 50 миллионын өзім салдым мұратбек қайырсапал деген біздің депутатымыз облыстық мәслихат осы елдің азаматы 5 миллион салды
Мұрат Закибаев, бауырымыз 5 миллион салды, сосын Алматыдан жігіттер көрсіп, көмектесіп жатыр, Кастрой деген компания, өзіміз достарымыз еді. Олар 7 миллион салып жатыр енді басқа жақтардан. Біздің мына Ақсайдан, осынан тұрғындар мына жігіттер салып жатыр, қазір 70 миллионды жинадық, бірақ қазір да жан-жаққа жіберіп жатырық, енді осына елге көмектесіңдер деп. Енді Алла болса бір ой бір 100 миллиондай жинап, сол көмектесуге ғой енді біздің бәрі. Ешкім мына бөлінетін ештеңе жоқ, бәрі де бір өзіміз ел үшін ғой істеліп жатқан. Әрине. Мына қазір списоктарын берсе жылдан жылдам ана ештеңе күтпей тек бере берейік деп сондай оймен ғой оперативность деген сияқты сол енді сондай оймен істеп жатқан зат. Қаржылай қолдау жылу жинау жұмысы әлі де жалғаса береді дейсіз ғой. Иә конечно ол манағы мен ойлап тұрмын қазір дейтін мына су келіп кеткенмен де бір екі ай әлі тұрады сол кезде біздің тұрғындарымызға енді мына эвакупункттарға жата беру қиын ғой өздерің білесіңдер 500-400 адам бір жерге жатқан қиын соның ішінде манағы айтып тұрмын 11-8 баласы бар кісілер одан басқа манағы көп семьялы мына аталары бар әжелері бар өздері бар балдары бар балдардың немерелері бар бәрі бірге тұрып жатыр 8-9 кісі соның бәрі дейтін бір екі комнатты оның ішінде біздің қасымен айтқым келетін мына тұрғындарға пәтер жалдап отырған соның бағасын өсіріп жіберген екен 60-70 мың 80 мың пәтерлері қазір 150-200 мың болып кеткен соны бір халыққа айту керек еді мына осы бір жайлап тоқтату керек енді бәріміздің еліміз ғой бір екі айға ешкім байып кетпес ондай ақша өзің ұстап қайта сол несін бағасын Қытай поддержка берейік деген мына енді кешеде көріп отырсыңдар ел болып жұмыс істедік қой біздің мына өзіміз қалымызда өте ризамын рахмет айтқым келеді мына бірдей болып бәрі шығып түнімен күнімен жұмыс істедік біздер басында жүрдік бәрін көріп отырған Тұрабек Тілемісұлы іссапарда жүрсеңіз де уақыт бөліп нақты ақпарат бергеніңіз үшін көп көп рахмет еңбектеріңіз жемісті болғай әмин рахмет сау болыңыз Тілепберген Ерсайұлы, енді депутаттық корпустың еңбегін айтып отырмыз. Бұл тек бір мысал, жалғыз депутаттық корпус емес, жалпы ел өміріне бейжай қарамайтын ағайынның барлығы да араласты. Еліміздің түкпір-түкпірін айтпаған күннің өзінде көршілес елдерден қаншама гуманитарлық көмектер жеткізілді. Оның барлығы да осы елдігін, бірлігін танытатын игі істер деп білеміз. Енді өзіңіз сөз басында айттыңыз ғой, ең бірінші кезекте азаматтардың амандығы қымбат деп. Абырой болғанда адам шығыны жоқ, жалпы дегенмен мал шығыны тіркелді. Сол жөнде тоқтала кетсеңіз. Иә, су тасқыны салдарынан облысымызда 2343 бас малдың шығыны тіркелді. Күні бүгінге шығындарды өтеу бойынша жұмыстар шұғыл түрде жүргізіліп, тиісті нормативтік құқық актілерге өзгерістер енгізіліп, малдың әрбір малдың түріне қарай, жасына қарай оның құндары анықталып, облыстық бюджеттен 187 миллион қаражат бөлінді. Осы бүгінгі күні барлық аудандарға құжаттары толықтырылып, заңдастырылған құжаттар пакеті бойынша аудандарға қаражаттар жеткізілді. Ертеңнен бастап бұл қаражаттар төлене бастайды. Онымен қатар енді мемлекетіміздің тарапынан осындай қиын жағдайға душар болғанда мәслихат шешімімен бекітілген бір реттік төлемақы, әлеуметтік төлемақы бар. Ол бойынша біздерде республика бойынша, еліміз бойынша бірдей төлеу бағытында әртүрлі айлық есептік көрсеткіш әрбір жерде бөлек болатын. Соның барлығын 100 айлық есептік көрсеткішке, яғни 369 мың теңгеге теңестірілді. Сол бойынша да тиісті өзгертулер енгізіп, шешім қабылданып, күні бүгінге 1490 отбасына 547 миллион қаражат есеп шоттарына аударылды. Бұл жұмыс жалғастырылып жатыр, себебі оның да төлеудің өзіндік ішкі процедуралары бар, бірақ біз оны шұғыл түрде комиссияны шығарып, орын алған шығынды көзбен көріп, актілеп, қаражаттарды тез арада жіберіп жатырмыз. Бұл бойынша мәселе жоқ күні бүгінге. Енді үкімет отырысында премьер-министр Олжас Бектенов тағы да шегелеп айтты, қосымша 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде өтемақы беру жөнінде осы халық арасында түсініспеушілік болып жатыр, осыны тарқатып айтсаңыз. Иә, бұл жаңағы зардап шеккендер бойынша 100 айлық есептік көрсеткіш міндетті түрде бір рет беріледі. Бұның сыртында адам енді жаңағы осындай жағдай орын алғанда әртүрлі мүліктеріне де нұсқан келеді ғой. Үй жиһаздарына сондықтан да бір ізділік болу үшін күні бүгінге ереже шықты, қолымызға алдық. Енді мен сізге қаза атап өтейін, мүліктік шығындар өтеу бойынша бірінші қажетті ол тағамды сақтау және дайындауға арналған заттар, оған тоңазытқыш, газ плитасы, электр плитасы және ыдыс шкафы кіреді. Тамақтануға арналған жиһаз бөліктері ол үстел мен орындық.
ұйықтау арналған жиһаз бөліктері, керует немесе диван, азаматтарды хабардар ету құралдарын заттары, теледидар немесе радио, киім күтуге арналған заттар бұл кір жуғыш машина, және үйде орналасқан су мен жабдықтау және жылту объектілер бұл су жабдықтау сорғысы, су жылтқыш, жылту қазандығы. Яғни осы аталған үйге қажетті, бірінші кезекте қажетті заттарды енді бұл жерде қате түсінбейік. 150 айлық есептік көрсеткішті қаражатты қаржылай береді деген мәселе емес. Бұл осы аталған жиһаздар, бөліктерді бойынша бүлінген немесе пайдалану жарамсыз болып қалған болса, оны үй иесі өзі барған комиссияға, бағалаушыға көрсету керек. Дәлелдеу керек. 150 айлық есептік көрсеткіш бұл максималды мөлшер болып тұр ма? Бұл шекті белгісі. Бұдан асып кеткен қаражатты осыған дейін енді қазір пайдаланған заттар біреулері құлақтандырған уақытта тез арада өзінің жаңағы жиһаздарын шығарып істеп тұрса, бұл кісіге әрине қандай болса жасап тұрған мүлкі оған өтеуге жатпайды. А егер жаңағы шұғыл келіп қалған уақытта енді адам баласы бірінші өмірін сақтау, құжаттарын сақтау болып мүліктеріне мүмкіндік болмаған болса, бар бірінші қосып қарап істелу істелмеу тұрғына көз жеткізгеннен кейін істелмей қалған жұмыстарды бағалау құнына беріледі. Яғни жаңа бұл жаңадан алуға немесе кеше сұрақтар болды, киім алуға бере ме деген, бұл жаңа бұл бір рет төленетін әлеуметтік көмектің сыртындағы бүлінген немесе пайдалануға жарамсыз болып қалған берілетін өтемақы дейсіз ғой. Сонда Тілепберген Ерсайұлы, енді біз түсіндік, көрермен үшін тағы да тарқатып айтайықшы, премьер министрдің айтып отырған бұл өтемақысы, мысалы жаңа өзіңіз тізбелеп шықтыңыз ғой, сол мүліктердің құнына байланысты бұл 50 айлық есептік көрсеткіш бола ма, 60 айлық есептік, ең басы максималды 150 айлық есептік көрсеткіштен асып кетпеу керек, және бұл қолға берілмейді. Өте дұрыс айтып отырсыз. Бұл жаңа қолға қаражатта ешқандай берілмейді, бағалаудан өткеннен кейін ғана барып бағалаудың қорытындысымен жаңағы бөлінетін өтемақы, яғни ол сол көлемі соға дейін аяқтар. Бірақ ол 150 айлық есептік көрсеткіштен асып кетпеу керек, шекті баға осы. Енді шағын және орта кәсіпкерлік нысандарына да мысалы нұқсан келуі мүмкін ғой. Сондай жағдайда мемлекет тарапынан қандай қолдау қарастырылған? Өте шағын және орта бизнес субъектілері әрине осы өзімізбен бірге қаншалықты тұрғылықты жерде, олардың объектілері өз өзіміздің арамызда тұр. Кейбір ауылдарда жаңағы дүкендер бар, шағын дүкендер бар, ауыл шаруашылық саласына қатысты жаңағы ғимараттарымыз бар, шаруашылықтар бар. Сондықтан да күні бүгінге бізге келіп жеткен ақпарат бойынша анықталғаны 76 субъект бойынша бар. Оған бірақ олардың өтемақысын шығынды анықтау бойынша олардың жұмысшы органы ол ұлттық экономика министрлігі болатын. Яғни оларға арнайы комиссия құрылады облыста, бұл өтемақының сыртындағы облыстық комиссия сол құжаттар пакетін жинақтап республикаға береді. Оның ішінде жаңағы шығындарын есептеу, оларға берілген жаңа займдар, кредиттер болатса оларды жаңа кейінге шегеру немесе айыппұлдардың есептемеу, осы бағытта жұмыстар арнайы бөлек жүріледі. Яғни біздің бизнес өкілдерімізде сырт қалмайды. Бұл міндетті түрде жүргізілетін мәселе. Тілепберген Ерсайұлы, енді саяжай мәселесін біз айналып өте алмаймыз, күйіп тұрған мәселе ғой, және өте маңызды, шешілу жолында бірнеше уақытты, бір жүйені талап етеді. Орталық атқарушы орган тарапында шешілетін мәселе ғой. Тоқталсаңыз, жалпы бір жалғыз баспанасынан айырылған саяжайлықтарға тұрғын үй берілуі мүмкін, солай ғой? Иә, бұл өте саяжайға бағытқа келетін болсақ, бұл бірде бір мемлекетте болмаған жағдай. Сондықтан да біз шұғыл түрде осы мәселені қарау, сол жерде тұрғындарды эвакопунктке шығару арқылы сонымен қатар тиісті норматив құқықты актілерге өзгеріс енгізу бағытында жұмыстанып жатыр. Әрине ол уақытты талап етеді. Күні бүгінге облысымыз бойынша 14839 саяжай учаскесі, бұл жерде учаскесі деп санау керекпіз, учаскесіне су басты. Енді бұл жердегі мемлекеттің басты ұстанымы бұл жаңағы сол жерде тұрып жатқан жалғыз тұрғын үй болып саналатын тұрғындарды сол жерден бері қарай шығару, қауіпсіз жерге. Сөзіңіз аузыңызда жаңа учаскесі деп шегелеп айтып отырсыз ғой, шын мәнісінде кейде ақпарат құралдарында да бұл үйлер деп беріліп жүр. Ол жер телімі ғой, ол жерде үй болмауы да мүмкін. Ол заң бойынша ол жерде үй болмауы да мүмкін. Үй болмауы да мүмкін. Ол сан үйдің саны емес, жер телімінің. Жер телімінің саны. Сондықтан да біздер қазір өзіміздің ресми келіп түскен өтініштерді алып, біздің жаңағы әділет басқармасы арқылы, әртүрлі базаларымыз арқылы сол өтініш берген иесі және ол иесінің бірге отбасы құрамында
осы саяжайдан орналасқан тұрғын үйден саяжайдан басқа тұратын тұрғын үйлері бар жоғын. Бұл кез келген республика бойынша қаралады. Егер ол кісінің атында болса, отбасының бір мүшесінің атында тұрғын үй тіркелген болса, оларды есептен шығарылады. Ол, яғни, саяжай болып қала береді. Оның уақытша өзінің жазғы маусымдық пайдалануға болатын саяжай болып қалады. Егер сол отбасында бірде біреуінде жаңағы саяжайда тұрған тұрғын үйден басқа ешбір жаңағы тұрғын үй тіркелмеген болса, отбасы мүшелерін тізіп қарап шығады, иә? Енді саяжай жолдасының атында болуы мүмкін, тұрғын үй сол екінші күйеуінің немесе әйелінің атында болуы мүмкін. Сондай жаңа бізде бұл жерде еліміз бойынша мына тұрғын үй мәселесін бірден айту керек. Бұл жаңағы жағдай мемлекеттің тарапынан болып отқан. Бұл тұрғын үй жағдайын жақсарту емес, бұл мемлекеттік бағдарлама емес. Бұл жаңа төтенше жағдайдың салдарынан осындай жағдайға душар болған адамдарға көмек. Біз осы нәрсені өте дұрыс түсініп алу керекпіз. Әрине, біздің мемлекетімізде мемлекеттік бағдарлама бар, оған кезекте тұрған адамдар бар. Енді адамдар әртүрлі жағдаймен саяжайға барды, ол сол жерде орналасты, бірақ жаңа өзінің кезегін күтіп отқан, осында тіркелген, саяжайда тұрмаған, бірақ әр жерде квартирде жүрсе де өзінің кезегін күтіп отқан адамдардың алдында әділетсіздік болады деп ойлаймын. Сондықтан да бізде бір ізділік болу керек. Бірінші кезекте адам өміріне келесі жылдың көктемдеріне қауіп төнбес үшін жалғыз тұрғын үйі бар адамдарды ол жерден шығару керекпіз. Екінші басты ұстаным, ол кісіге үй сатып алынып берілген жағдайда немесе салып берілген жағдайда ол сол саяжайдағы жер учаскесін ішінде тұрғын үйі бар ма жоқ па қарамастан мемлекеттің меншігіне өткізеді. Бұл бірінші жаңағы қойылатын талап. Себебі қайтадан ол жерге апарып үй салуға болмайды. Енді жаңадан баспана салған кезде онда тарқатып түсіндіріп кетейікші, тұрғындардың қолына тағы да қаржы берілмейді ғой. Қаражат бұл жерде қаражат бірде бір тұрғынның үйіне берілмейді. Бұл жаңа айттық, әртүрлі қорлардың, ірі кәсіпкерлердің қаражатының есебінен болатын болғасын, біз міндетті түрде ол мәселені аяқсыз қалдырмау керекпіз. Яғни қаражатты қолына беріп, не болмаса кейін жаңа өкінішті жағдайлар болып, жаңа үй алынбай қалмасын, біз міндетті түрде үй алып басқа мақсатта жұмсалып кетуі де мүмкін ғой. Міндетті түрде біз сол жеріне өте қатты көңіл аудару керекпіз. Сондай ақ зардап шеккендердің несие төлеу мерзімін ұзарту жөнінде де айта кетсеңіз. Бұл бойынша біздерде барлық сол зардап шеккендердің тізімін жинақтап тиісті банктік органдарға жіберілді. Ол жерде күні бүгінге олардың микро қаржы ұйымдарынан банктерден алған кредиттер бойынша тексеріліп, оларға сәуір айының 1-нен 30-шы маусымға дейін, яғни 3 ай мерзімге төлемдері тоқтатылып кейінге ысырылады. Жойылмайды, бұл жерде ысырылады. Айыппұл, өсімпұл болмайды. Өсімпұл, айыппұл болмайды. Сондықтан да 26-сы болып қалды маған, ол енді әлі банктер бар оборот күн өтіп жатуы мүмкін. Сол кезде адамдарға хабарлама келсе, оның уайымдайтын ештеңе жоқ. 1 сәуірден бастап оның бәрі алып тасталынады. Тілепберген Ерсайұлы, хабар соңында жергілікті атқарушы органның өкілі, комиссия төрағасы ретінде не айтар едіңіз? Әрине, бұл қиын жағдай кез келген елде болмасын, кез келген аумақта болмасын. Біз жаңағы осы жағдайда болғанда халықтың бірлігін көрдік. Сол бірлігіміз жарасып, сол ары қарай біз осы басымызға түскен жағдайды заңның аясында бірлесіп шығу керекпіз. Сондықтан да заңдылықты сақтау, кейін әділетсіздік болмау үшін біз осы жағдайға душар болған күні бүгінде эвакопункт жатқан адамдарға тез арада жаңа шешім қабылдауды біз жүргізе береміз, бірақ та олардан да біз сабырлық сақталуын, шыдамдылықты сұраймыз. Ешбір адам жаңа мемлекет басшысының өзінің айтқан сөзі, бізге беріп жатқан жергілікті атқарушы орган берген тапсырмасы бірде бір адам ескерусіз қалмау керек дейді. Ескеріліп қалмай, барын жан жақты қарап, біз әділ түрде осы қиын жағдайдан бірге шығамыз деп ойлаймын. Барша семьяларға амандық тілейміз. Уақыт бөліп студияға келіп, нақты ақпарат бергені үшін рахмет, еңбегіңіз жемісті болғай. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, осы тұстан тізгінді тартамыз. Ел аман болғай, басты қағиданы ұмытпайық, біздің күшіміз бірлікте.